балам бар, 2 ұл, 1 қыз. Жұмыс істеу уақыты ыңғайлы болды маған. Себебі мен балам кішкентай, бір тәулік істеймін, 3 күн демаламын. 3 күн демалыста мен отбасымның, балаларымның қасында. Менің есімім Білалова Несібелді болады. Мен осы Қазпоштада сұрыптаушы болып жұмыс атқарамын. Менің міндетім осы келген сәлемдемелерді сұрыптап, өңдеп, оны тиесілі орнына жіберу. 3 бағытта келеді бізге сәлемдемелер. Темір жолмен келеді, яғни вагондармен. Екіншісі фуралармен келеді, кейде бізде авиа деген бар, самолеттармен келеді. Сондай бағыттардағы сәлемдемелерді сұрыптаймыз. Бізге ана жақта погрузка-выгрузка деген ұлдар жасайды. Ұлдар фурадан, автомашинадан бізге түсіріп, мынандай тележкаларға салып бізге жібереді. Сосын сол сәлемдемелерді сұрыптап, жөнелтіп, қайтадан сол бағыттар бойынша дайындап, фура машиналарға, автомашиналарға, немесе вагондарға артуға дайындап беру біздің басты міндетіміз болып табылады. Сол таңғы 9-ға дейін сол процесс бізде күнделікті қайталанып отырады. Елімізде болған былтырғы жағдай Қостанайдағы өрт. Сол өртке жан-жақтан бізде волонтерларымыз жинаған сәлемдемелері болды. Соларды біз арнайы өзімізден осы Қазпоштаның атынан машина бөлінді. Сол машинаға жеткізуге үлесімізді қостық. Сол сәлемдемелер аз болған жоқ тем более. Ол сәлемдемелер қаншалықты көп болды, соған осындай фура, мысалы, бір фура, полный фура почти болды. Соны біз өз күшімізбен, өз еңбегімізбен салып, іріктеп, жеткізілуін қадағалап, елімізге деген үлесіміз деп білемін, қоғамға деген. Болады, ойыншық баласына ойыншық тапсырса, енді біреулері жақындарын қуанту үшін сыйлықтар алса, сол сыйлықтарын, ойыншықтарын, немесе басқа да сәлемдемелерін жеткізіп, қолдарына алғандарына қуану бірде-бір қуаныш деп білемін. Ерекше посылкалар, біртүрлі посылкалар болмайды. Бывает, когда Қарағандыдан Қарағандыға жіберген посылкалар болады. Оны қалай сонда біз отырамыз, түсінбей, қайда жібереміз, оны неге Қарағанды бізге жіберді деген сияқты. Осы келген сәлемдемелер біреудің күтіп отқан аманаты. Сол аманатты біз тиесілі орынға күтіп отқан адамға сол қалпы ешқандай бұзылма, ешқандай ақаусыз жеткізу менің басты бір міндетім деп ойлаймын. Енді осылай біз жұмысымыз атқарыла береді тынымсыз. Қазіргі таңда біздің жұмысымыз аяқталып қалды. Бізден кейін келесі таңғы 9-дан келесі күнгі таңғы 9-ға дейін басқа смена біздің жұмысымызды қабылдайды. Олар да 4 смена бір-біріне жұмысты қабылдап, Қазпошта осылай тынымсыз жұмыс атқаруда.